Елімізде өткен екі аптада 17 адам өрттен қаза тапқан. Мұндай жан түршігерлік статистиканы бүгін төтенше жағдайлар министрлігінің өкілдері мәлімдеді. Жартайда 100-ден астам өрт тіркеліпті. Соңғы оқиға бүгін таңертең ғана болды. Астанадағы жатақханалардың бірінде қызыл жалын тұтанып, 5 адам түтінге уланып қалған. Олар қазір ауруханада жатыр. Тілсіз жаудың желеу себебіне құзырлы органдар алдын алу үшін не істеп жатыр? Дамир Берікұлы сөз алады. Төтенше жағдайлар министрлігінің мәліметінше Қазақстанда жалпы жыл басынан бері 8 мыңға жуық өрт тіркеліп, оларда 213 адам қаза тапқан, тағы 100-ден адам түрлі деңгейдегі жарақат алған. Оқыс оқиғалардың саны өкінішке қарай азаяр емес, қыс мезгілінде тіпті жиілеп кетеді. Биыл Астана, Алматы, Шымкент қалаларымен қатар Маңғыстау және Алматы облыстарында өрт көбейген. Ал қаза тапқандардың көбі Қарағанды, Ақмола, Солтүстік Қазақстан, Атырау, Қостанай және Шығыс Қазақстан облыстарында. Сол себепті құтқарушылар жылу маусым басталғалы сақтық шараларын күшейткен. Мәселен, Шығыста жеке үйлерді аралап шыққан мамандар қауіпсіздік талабы бұзылған 1400 деректі анықтады. Олардың көбі пештердің ақауы. Ал оқыс оқиғалардың алдын алу үшін төтеншеліктер көп балалы және аз қамтылған отбасылар тұрып жатқан үйлерге түтін шыққанда дабыл қағатын қондырғылар орнатып жатыр. Жоспар бойынша 3000-нан астам баспана осындай қондырғымен жабдықталады. Осы кішкентай жаңа датчиктің маңыздылығы өте орасан зор. Жаңағы тұрғындарға біз өзіміз қазіргі уақытта көріп жүрміз. Оңдаған адамдардың жаңағы өмірлерін сақтауға өте көмегін тигізіп жатыр. Еліміз бойынша мұндай қондырғы 8 мыңнан астам үйге орнатылған. Мамандар 220 мыңнан астам үйді аралап, 580 мыңға жуық адамға өрт қауіпсіздік ережелерін түсіндірдік дейді. Біз тек түсіндіру жұмыстарын жүргіземіз, оның барысында үйлерді аралаймыз және тұрғындардың келісімен үй жайларын тексеріледі. Ұсыныстар беріледі және нұсқаулықтар өткізіледі. Өрт қауіпсіздігін бұзушылықтар анықталған кезде әкімшілік шаралар қолданылмайды. Себебі заңда айыппұл салу қарастырылмаған дейді құзырлы орган өкілі. Министрліктің жанынан бел төтенше жағдайлардың алдын алу комитеті құрылып, оларға алдын алу шараларына немқұрайлы қарағандарға әкімшілік жауапкершілікке тарту құзыреті берілгенімен, жеке үйлердегі өрт қауіпсіздігі олардың жұмысына кірмейді екен. Ал баспаналардағы қайғылы оқиғалардың біразы үй иелерінің мас күйінде болуы, электр құрылғылар мен пештерге немқұрайлы қарауының кесірінен болған. Қыста үйлерге қауіп төндіруі мүмкін дүниелердің бірі газ баллондары. Оларды қолданғанда да аса сақ болған жөн. Әсіресе қыстың қақаған аязында оларды сырттан бірден үйге ыстық жерге кіргізуге болмайды. Ал пештің қасына жолатуға мүлдем келмейді. Себебі қатты қысымның салдарынан газ жарылып кетуі мүмкін. Оны алдымен осындай кіре берісті біраз уақыт жылытып, содан кейін барып қолдануға болады. Дамир Берікұлы, Бауыржан Ибелеков, хабар.